Еліміздің басты ақпараттық арнасында жаңалықтар студияда Бақтоптаева армысыздар. Заманға сай білім алған балалардың болашағы да жарқын. Алғыр жастар Қазақстанның келешегі. Қасым Жомарт Тоқаев Алматы мектеп оқушыларымен кездесуінде осыны айтты. Президент жаңадан ашылған балалар инновациялық шығармашылық орталығына барып нысанды көрді. Мемлекет басшысы сондай-ақ алып шаһардағы қоғамдық көлік қатынасына да көңіл аударды. Балалардың инновациялық шығармашылық орталығы Шұғыла шағын ауданында орналасқан. Қаланың шеткі аумағы саналатын мұнда бұрын соңды бірде-бір оқушыларды дамыту мекемесі болмапты. Сондықтан жергілікті жеткіншектер дән риза. Тіпті мұғалімдер де қуанып жүр. Президентті көре сала олар да жаңа орталықтың тың технологияларын таныстыруға асықты. Мұнда тіпті соңғы кезде пайда болған жасанды интеллект жасауға үйрететін кабинеттер де бар. Жалпы орталық ғылыми-техникалық, шығармашылық-эстетикалық және экология-ботаникалық бағытта жұмыс істейді. Алғашқылары түсінікті, ал соңғысы өте қызық. Мұнда арнайы аппараттардың көмегімен балаларды жастайынан қоқысты қайта өңдеуге баулиды. Бұл комбик қондырғысы екі бөліктен тұрады. Біріншісі ұнтақтағыш, екінші экструдер. Ұнтақтағыш бөлігінде пластмассалық қалдықтар ұнтақталып, бұл келесі бөлімге жіберіледі. Бұдан бөлек орталықта психолог, дефектолог, логопед мамандары да жұмыс істейді. Сондай-ақ 300 орындық көрермен залы, медиа көрме, интерактивті ойын және коворкинг алаңдары бар. Бастысы заман талабына сай жаңа білімдерді меңгеруге мүмкіндік көп. Сіз жиі айтатын жаңартылатын энергия көздерін біз осы зертханада зерттейміз. Жалпы бізде жел турбиналары, сонымен қатар күн батареяларын компьютердегі 3D модельдер мен нұсқаулықтарға қарай отырып құрастырамыз. Сонымен қатар мінекей бізде вертикальды және де горизонтальды жер турбиналары, күн батареяларын біз модельдеп алып, оны жаңағы жаңартылған энергияда электр энергиясын алуды үйренеміз және де оны тәжірибе жүзінде жүзеге асырамыз. Жаңартылған энергия деген шын мәнінде өте өзекті мәселе. Бұл мәселені айналысу керек. Үкімет бәріміз бұл мәселеге баса назар аударамыз. Сондықтан бұл мәселенің болашағы жарқын деп айтуға болады. Сол баршаңызға табыс тілеймін. Әрқашанда аман болыңыздар. Президент барған келесі нысан Алматыдағы қоғамдық көліктерді басқаратын диспетчерлік орталық. 160 бағытта қатынайтын қаладағы мыңдаған автобустың қозғалысы осы жерде жеке-жеке онлайн режимде бақыланады. Қалалық әкімдік қазір қоғамдық көлік қатынасын одан әрі дамытуды көздейді. Себебі кептелістен құтылудың бір жолы осы. Жалпы соңғы 8 жылдың ішінде Алматы қаласының аумағы 2 есеге ұлғайған. Сәйкесінше көлік те көбейді. Қалалық әкімдіктің берген мәліметіне сүйенсек, мегаполистің көшелерімен күн сайын 460 мыңнан астам көлік жүйткейді. Қала маңында қозғалыс таз емес. Ол жақта күнінде 230 мың темір тұлпар ары-бері қатынайды. Кептелістің көптігінен болар, алматылықтардың жартысынан астамы қазір қоғамдық көлікті пайдаланады. Ал бұл 1 миллионнан аса адам. Сондықтан президент қаладағы қоғамдық көлік жүйесін одан әрі жетілдіріп, оны халыққа барынша ыңғайлы етіп жасауды тапсырды. Тамир Берікұлы, Марат Диханбаев, Айдос Ентебеков, президент телерадио кешенінің көмегімен Алматыдан хабар 24. Орта бизнес өкілдері мемлекеттік басқарудың барлық деңгейінде қолдауды сезінуі тиіс. Премьер-министр облыстардан келген кәсіпкерлермен кездесуде осылай деді. Жиында Әлихан Смайлов бизнестегі инфрақұрылымды жаңғырту, мұнай-газ машинасын жасауда импортты алмастыру және батыс өңірлердің көлік-логистикалық мүмкіндіктерін арттыру керегін айтты. Кәсіпкерлер түйе шаруашылығы мен фармацевтика өнімдерінің көлемін ұлғайту секілді өзекті мәселелерді көтерді. Үкімет басшысының айтуынша кейінгі 3 жылда Атырау, Ақтөбе, Маңғыстау және Қызылорда өңірлерінде 59 мыңнан астам бизнес жобасы мемлекеттің қолдауына ие болған. 1,5 триллион теңгеге 28 мың жоба субсидияланды. Оның ішінде орта бизнеске бөлінген жалпы сома 406 миллиард теңге. Бұл қаржыға 2,5 мыңнан астам жоба қолдау тапқан. Әр әкімшіліктің алаңында бизнестің мәселелерін шешу бойынша жүйелі кездесулер өткізу керек. Бизнес мемлекеттік басқарудың барлық деңгейлерінде мемлекеттің қолдауын сезінуі керек. Қолдау шаралары негізінен өндірісті ұлғайту, жаңа өнім шығару, жаңа технологияларды енгізу, цифрландыру сияқты критерийлер бойынша ұсынылуы тиіс. Үкімет әрқашан бизнеспен диалогқа ашық екенін
және еліміздің дамуына ықпал ететін жобаларға қолдау көрсетуге дайын екенін атап өткім келеді. Қызылорда облысынан келіп жатырмыз, ауыл шаруашылығы саласында күріш егумен айналысамыз. Қазір таңда су тапшылығы туып жатқаннан кейін басқа да бақша дақылдары, оның ішінде жаңағы асқабақ, сосын қауын, қарбыз егу мәселелері, соны егетін фермаларға жеңілдіктер беру мәселесі қарастырды. Біз өзіміздің жауабымызды таптық. Елдегі астық кімдікі? Өзіміздікі ме? Өзгенікі ме? Сенатор Андрей Лукин осыған түсінбей-ақ келеді. Оның айтуынша Ресейден келетін астық өнімдерін пайдалану есепке алынбайды. Оны ешкім бақыламайды. Соның кесірінен мемлекетке 660 миллион теңгеден аса залал келген. Ал бұған экспорттаушылар не дейді? Тілшімізден білейік. 2019-2022 жылдары еліміз 3,4 миллион тонна астық импорттады. Оның жалпы құны 207 миллиард теңге. Алайда көрсеткіш бұдан көбірек болуы мүмкін еді. Сенатор Андрей Лукиннің сөзінше бидайды салық төлемей, заңсыз әкелудің тұрақты жолдары қалыптасқан. Тіпті осы өнімді Еуразиялық экономикалық одақтан тыс жерлерге экспорттап отырғандар бар. Бұл үшін ел бюджетінен төлем де алады. Изучение текущей ситуации. Құжаттамалық рәсімнен кейін трейдерлер өнімді қазақстандық тауар ретінде елден тысқары жерге экспорттады. Ал мемлекет бұларға бюджет есебінен қосымша құн салығын қайтарып берді. Жалған құжаттар бойынша бидайды заңсыз әкелудің схемасын құқық қорғау органдары да растады. Бүгінде Ресейден әкелінген тауардан төленбеген қосымша құн салығы түрінде мемлекетке 660 миллион теңгеден аса залал келтірілген. Ал ұлттық бидай экспортшылары қауымдастығы төрағасының орынбасары Әлібек Атайдың бұған өз уәжі бар. Ол жыл сайын Ресейден 2 миллион тоннаға жуық заңсыз астық импортталатынына сенімді. Еліміздегі жалған статистика салдарынан контрабанданы жою мүмкін емес. Ол межелі санның орнын толтыру үшін шаруалар осындай әрекетке барат дейді. Осы мәселен бір шешудің бір талабы біздің ойымызша шаруаларға заң жүзінде жаза қолданылу. Мысалы, бүгінгі таңда осы күйтіркі істердің контрабанды кесірінен таза экспорттаушылар зардап шегуде. Өйткені жаңағы салық көлемі, салық органдары шаруаларға ешқандай жаза қолданылмайды. Көрдіңіз бе? А жаза қолданылады және таза экспорттаушылар. Экспорттаушы дегеніміз ол салық төлейді, баж салығын төлейді, қосымша құн салығын төлейді. Ел аумағына Еуразиялық экономикалық одақ және үшінші елдерден көлікпен бидай әкелуге уақытша тыйым салынған. Заңсыз тасымалдың тыйылмай тұрғанын құзырлы министр де біледі. Ол бәсекелестерден ұтылмау үшін ішкі өнімділікті арттыруға кеңес береді. Біздің уақытша тыйым енгізуіміз көлеңкелі нарықты азайтуға жол ашты. Қазір баға тұрақталды. Қазір сүт өнімдерінің импорты артқаны сөз болып жатыр. Бұған шаруаларымыздың мардымсыз жұмысы емес, көршілеріміздің валюта бағамы өзгеруі себеп. Олардың тауары теңгеге шаққанда арзандап қалды. Біз оның бәрін саралап отырмыз. Қажет болса, Евразиялық экономикалық одақ мүшелері ретінде барлық шараны қолданамыз. Сенатор Лукин Ресейден әкелінетін астық өнімдерін пайдалануды есепке алу және одан әрі бақылау жүйесінің болмауы мәселені күрделендіріп тұрғанын айтады. Ал экспорттаушылар тыйымның толыққанды орындалмауының тағы бір себебін атады. Шекарада элементарлы түрде таразы жоқ. Сал қанша машина кіреді, олардың мөлшерін біз есептеп, жай примерно мөлшерлеп қана айта аламыз. Ал нақты оны өлшеп көрсетуге арналған құрылғылар жоқ. Таразы жоқ та. Сондықтан сол мәселе бойынша біз енді нақты қандай көлемде егін және бидай семішке қандай кіріп жатқанын біз нақты айта алмаймыз. Енді Андрей Лукин үкіметке Еуразиялық экономикалық одақ елдерінен әкелінетін тауарларды есепке алу және бақылау процесін цифрландыруды, сондай-ақ өнімдерді көлеңкелі әкетудің жолын кесу жұмысын күшейтуге шақырды. Мерей Мұратханқызы, Рыстанбек Оспанов, хабар 24. Жалғастырайық. Қазақстан көміріне сұраныс артты. Былтыр 117 миллион тоннадан астам қатты отын өндірілсе, оның 33 миллионға жуық тоннасы экспортталды. Отандық сарапшылар Еуропалық одақтағы
елдерге көмір жеткізу бойынша біраз мәселенің әлі де шешілмей жатқанын айтады. Көрші елге салынған шектеулерден кейін қарт Каспий арқылы байланыс күшейген дегенмен логистика жағы үлкен шығын дейді. Айта кетейік, Екібастұзда үш жаңа энергоблоктың құрылысы басталған. 2028 жылдан бастап Көкшетау мен Семей қалаларында жылу электр орталығы іске қосылмақ. Жалпы біздегі көмір қорының көлемі 34 миллиард тонна. Бұл 300 жылға жететін қор. Геополитикаға байланысты, басқа елге байланысты, қазір сұраныс көмірге өте көбейіп кетті. Мысалы, Еуропаның өзі, Швейцария дейміз, Германия дейміз, басқа Евросоюз елдерінің өзі бізден көмір алады. Көмір алады, бағасы өте жоғары, тариф мәселесі. Біз көмірді өзіміздің жергілікті халыққа арзан бағамен сатамыз. Бірақ жыл сайын қымбаттап барады электроэнергия, қымбаттап барады дизель дейміз, екі есе, үш есе қымбаттайды. Диалог арқылы сын қатерлерді еңсеру, ынтымақтастық, даму және прогресс жолында. 8-9 маусым күндері осындай тақырыппен Астанада халықаралық форум өтеді. Жиында сыртқы саясат, қауіпсіздік және тұрақтылық, энергетика, климат, экономика және қаржы мәселесі талқыланады. Форумға шетелден 1000-нан астам қонақ келеді. Бағдарлама аясында 40-тан астам панельдік сессия және бейресми пікірталас жиындар өтеді. Форумда маңызды тақырыптар талқыланады. Климаттың өзгеруі экономика әлемді алаңдатып отырған басты мәселе. Ал бұларды ашық талқылауға Қазақстан қазір алтын көпір іспетті. Халықаралық сарапшылардың бір алаңда диалог орнаталуы нәтижелі жұмыс істедім. Қазір әлем қымбатшылық пен құрғақшылықтан запы болып отыр. Бір жағына мұздықтардың еруі жылдамдаған. 1975 жылдан бері Гималай тауларындағы мұздықтың 1/4 бөлігі жоғалды. Мәңгілік мұз Антарктика мен Арктика жібей бастаған. Енді бұның бәрі климатқа қалай әсер етіп жатыр? Тілшіміз тарқатсын. Климаттың өзгеруі Антарктидаға ғана емес, биік таулардағы мұздықтарға әсер етуде. Ауа температурасының жылынуынан Гималай таулары өзгере бастады. Төбесі үнемі аппақ болып жататын Эверест соңғы 30 жылда 25 метрдей мұздығынан айырылған. Бұдан жергілікті халықта жапа шегіп отыр. Гималайда температура жер шарының өзге аймақтарына қарағанда тез көтеріліп, мұздықтар жылдам еріп жатыр. Осының кесірінен оның шыңдары қарайып, таудағы көлдер құрғап кетуде. Баяғыда таза су алу үшін мұздарды ерітуші едік. Қазір мұндай қажеттілік жоқ. Өйткені олардың еруінен тоғандар көбейген. Мұздықтардың еруінен дүниежүзіндегі мұхиттардың арнасы аса бастады. Зерттеулерге жүгінсек, қазір ал байдындардың деңгейі жыл сайын 4 миллиметрге ұзарады. Бір қарағанда аз болып көрінгенмен, ғасыр соңында жағалауларға жақын жатқан көп елді мекенде су басу қаупі бар. Біздің ондаған жылдар бойы жүргізген зерттеулеріміз климаттың өзгеруін анық көрсетіп отыр. Ауа температурасының суынан мұхит сулары көтеріліп жатыр. Дүниежүзілік метеорологиялық ұйымның мәліметтеріне сүйенсек, ғаламдық жылынудан 1970 жылдардан бері дүниежүзіндегі мұздықтардың қалыңдығы 30 метрге азайған, ал мұхиттардың суы 2,7 сантиметрге көтерілген. Осыған байланысты ғалымдар апатты үрдісті тоқтату үшін климаттың өзгерумен күресті күшейтуге шақырады. Дәурен Ақашұлы, Вероника Баярова, хабар 24. Абай облысында тағы бір аудан ашылуы мүмкін. Әңгіме 40 жыл ядролық сынақтың зардабын тартқан Абыралы ауданы жайында. Қазір жұрт бұрынғы аудан мәртебесін қайтаруды сұрап отыр. Оған барлық мүмкіндік бар дейді. Әкімшілік әлеуметтік нысандар бұзылмай сақталған. Мал өсіруде жайылым жеткілікті. Тіпті кейінгі жылдары жаңа кен орындар көбейген. Алайда әкімшілік аумақтық орналасуы тым шалғайда. Семейден 300 шақырым жерде орналасқан. Кейінгі жылдары халық саны азайып, тіпті бірнеше ауыл жабылған. Қазір небәрі 6 ауыл ғана қалып отыр. Бұл мәселені енді арнайы топ зерделейтін болды. Ол аудан құрса халық болады ғой. Осы Абыралы ауданы құрылғанда 4 ақын халық болған, 13 мыңға жетті. Сол сияқты мен бүгінгі күні құрып жіберсе, ауданның орталығы болған Қайнар ауылында бұрынғы структураның мекемелерінің бәрі тұр. Жаңағы полицияң тұр, мектеп тұр, прокуратура тұр, деу тұр, ветлабораториясы деп тұр деген сияқты, метрология бар деген сияқты, мектеп, мәдениет үйі, больница, емхананың өзінде жаңа бөлімдердің бәрі тұр. Тек қана маман келсе, население үлкейсе,
істеп кетеді бәрі. Ұсыныстарын бәрін тыңдап, сонымен ары қарайда қосымша зерделеу жұмыс жүргізетін болады. Содан кейін бір шешім қабылданады, халық санына да қарау керек. Сонымен қатар әлеуметтік тұрғыны олда да міндетті түрде қаралатын болады. Әр ауылдың өзінің даму әлеуеті болу керек аумақтың. Соны да қараймыз, зерделейміз. Ел тарихында алғаш рет оқу жылы 36 аптаға созылды. Биыл 172 мың бала 11-ші сыныпты аяқтады. Оның 6800-і алтын белгіге үміткер. Ал елордадағы нөмірі 8-ші мектепті 1725 оқушы бітірді. Мұндағы білім ошағының соңғы қоңырауына оқу ағарту министрі қатысып, түлектерге сәттілік тіледі. Ғани Бисембаев келесі оқу жылында өзгерістердің қарастырылып жатқанын да жеткізді. Дождемся ответа. Сарапшылар қауымдастығының жауабын күтетін боламыз. Келесі оқу жылында өзгерістер бола ма, жоқ па, әлі нақты белгісіз. Ол белгілі болмай ештеңе айта алмаймын. Себебі мәселені қайта қарап, қауымдастықпен кеңес өткізуіміз керек. Бүгін ел бойынша 3 миллион 700 мыңнан астам жеткіншек оқу жылын аяқтады. Биылдыққа барлығы 7687 мектеп жұмыс істеді. Оның 31,16% қалада, қалған 68,4% ауылдық жерлерде орналасқан. Жалпы соңғы 10 жылда шаһарлардағы мектептер саны 536-ға артты. Ал елді мекендердегі білім ошақтарының саны керісінше 570-ке азайған. Биыл қостанайлық оқушылар республикалық олимпиадалар мен ғылыми жобалар байқауында 52 жүлделі орынды иеленді. Ал халықаралық деңгейдегі білім жарысында 16 бала жеңіс тұғырынан көрінген. Олардың басым бөлігі математика, механика бағытында үздік деп танылып отыр. Бүгін қостанайда мерекелік шара барысында білім бәйгесінде 100-ден жүйрік шыққандарға ақшалай сертификат пен мақтау қағаздары табыс етілді. Марапатқа ие болғандардың бірі Озат мектебінің 10-ші сынып оқушысы Нұрхан Оразбай. Ол математика және механика бойынша Жолдасбеков атындағы халықаралық байқаудың жеңімпазы. Егіншілік кәсіпте тиімділігі мол, дронның жаңа түрін ұсынған. Дрон ол бізде агроөнеркәсіптікте осы астықтың көбірек молырақ өсуін және осы сол астықтың шығынын көбейтетін бактериялар мен зиянды ауруларды жою үшін. Бүгін сондай-ақ мектеп балалар көзімен деген байқаудың қорытындысы шығарылды. Өз білім ошақтарын абаттандыру жобаларының арасынан үздік деп танылған үшеуге 3 миллион теңгеден сыйақы берілді. Әрқайсысы өз жобаларын макет түрінде көрсетіп таныстырды. Оның қажеттілігін дәлелдеуге тырысты. Жобалардың бірінде мектепте ерекше балалар мен басқа оқушылардың бірлескен демалыс аймағын жасау туралы ұсыныс болды. Балалардың бәсекеге қабілетті терең білім алуына барынша жағдай жасау мемлекеттік саясаттың басым бағыты. Осы мақсатта алдағы 3 жылда облыста 14 заманауи жаңа мектеп салу жоспарланып отыр. Сонымен қатар алдағы оқу жылы 1300 бала жаңа смарт орталықта ғылыми техникалық бағыттағы үйірмелерге қатысуға мүмкіндік алады. Балаларды қорғау күніне арналған мерекелік шарада жас өрендер өз өнерлерін паш етті. Бірі аспапты ойнап ән салса, енді бірі қол өнерге қабілетін көрсетті. Асфальтта сурет салу фестиваліне мыңға тарта бала қатысты. Мағауия Қалиев, Ермек Мұхамедияров, Қостанай облысы, Хабар 24. Бүгінгі мереке елге ортақ. Ауыл, аудан, қалалар таңертеңнен бері балалардың қуанышына көзайым болып, қызығына тоймай жүр. Ақтөбеде 6 ай мен 1 жас аралығындағы сәбилер еңбектеп жарысып, мерекенің көрігін қыздырды. Жеңімпаздар сыйлық алды. Одан үлкендері де мәре сәре. Алды велосипедпен жүйткіп жүр. Балалардың осы жарысын тілшілеріміз көріп қайтқан еді. Бізде көрейік. Күлдона Мұхамеддинова сәбиін жарысқа арнайы алып келген. Қаңтардағына еңбекте бастаған кішкентай үнжу анасының үмітін ақтады. 9 айлық қыз бала ширақ қимылдап, жеті нәрестенің ішінен мәреге бірінші боп жетті. Күшті керемет сезім, бірінші біздің жеңісіміз қызымызбен. 46-шы номер жағатына қайда асту деп ойыңыз номеріңізді. Сәбилер арасында өткен еңбектеу жарысына қатысушылар көп болды. Алайда көпшілікті шарадан гөрі нәрестелердің тәтті қылығы қызықтырды. Бірі жылдам жылжып еңбекте кетсе, енді бірі орнынан қозғалмай отырып алды. Велосипед мініп жүйткіген балдырғандардың да әрекеті қызықты әрі тартымды болды. Бүгінге дейін жарысқа қатысу үшін 70 баланың ата-анасынан өтініш түскен. Барлығы да бағын сынады. Тамаша, кім бірінші, кім бірінші? Үшінші, екінші, қараңдар, қараңдар.
Мереке күні балаларға арналған арбаларды безендіру сайысы да көпшілікті таңғалдырды. Бірі киіз үйдің үлгісінде жасаса, енді бірі аққу, кеме, тіпті әскери техника тәрізді етіп шығарған. Үміткерлер арасынан үздіктерді таңдау ұйымдастырушыларға да оңай болмады. Негізі папасының өзі таңғы 5 кешейін тек қана бірінші әшекелендіріп бәрін дайындап осы түніменен екі күн түніміз кетті. Қызымыз үшін естелікте қалсын деп шықтық. Сәбилермен мектеп жасына дейінгі балаларға арналған іс-шара жыл сайын бірінші маусымда дәстүрлі түрде өтіп келеді. Жеңімпаздарға ойыншықтар, қоларба және өзге де сыйлықтар табыс етіледі. Шараға қатысқан бала да ата-ана да риза. Кен болсын қазағының керегесі, кетпесін Алла берген несібесі. Қазақтың ұл қызына нәсіп еткен құтты болсын бірінші маусым балалар мерекесі. Жалпы бүгінгі мерекеге орай қаланың саябақтарында көпшілікке арналған шаралар ұйымдастырылды. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болатбек Молдағалиев, Ақтөбе, хабар 24. Ал Петропавлды құтқарушылар балаларға арнап техникалар көрмесі ұйымдастырды. Қаланың кішкентай тұрғындары күні бойы өрт сөндіру құтқару машиналарымен қайыққа мініп мәз. Кейбіреу тіпті мамандардың қызметтік киімдерін киіп құралдарын ұстап көріп жатыр. Төтенше жағдайлар қызметінің мамандары қонақтар арасында түрлі ойын ойнатып жеңімпаздарға сыйлық таратты. Ешіл иттер де кішкентайларға өз өнерін көрсетті. Осы іс-шара балаларға қызық болып жатыр. Балалар осы өрт сөндіру техникасымен таныстырылып жатыр. Фотоға түсіп, осы жедел құтқару жасағының қызметкерлерінің құралдарымен ұстап көріп, танысып, киіп, осы каскаларын, өрт сөндіруінің қалын өртке арналған киімін киіп таныстырылып жатыр. Павлодарлық бүлдіршіндер болса, өз қолдарымен тұмар жасап, моншақ тізді. Халықаралық балаларды қорғау күніне орай шаһарда шаттық бала фест гала фестивалі өткен еді. Ертіс променад сахнасында бүлдіршін 2023 байқауына қатысушылардың ең үздік әндері шырқалды. Қос қанат егіздер шеруіне 80 жұп қатысып, қазақтың ұлттық киімдерінен дефиле жасады. Мерекелік бағдарламадан бөлек қаланың кішкентай тұрғындары түрлі шеберлік сабақтарға қатысты, домбыра тартты. Бүлдіршіндеріміздің болашағы жарқын болсын, еліміз тыныш, бейбіт елде балаларымыз бақытты өмір сүре берсін. 100-ден астам бала өз қолдарыменен тұмар жасауды үйреніп кетті. Бүгін менің байқағаным енді бұл балаларға дейін келіп, ұюды қиып, жапсырып, қыздар енді көп келіп жатыр, соның ішінде ұл балалар да бүгін көп қатысты осы шеберлік сабағыма. Ал Қызылордада ерекше күтімді қажет ететін балалар арасында фото байқау өтті. Солардың ішінен суреті сапалы шыққан 45 балғын ойын-сауық орталығына жолдама алған. Ал үздік 10 бейне кадр есіне қаржылай сыйақы берілді. Мерекеде арнайы инклюзивті үйірмеге қатысатын жас өнерпаздар ән шырқап мерекенің шырайын ашты. Әзеля әжей осындай мәдени шаралар аралас-құралас ойындардың арқасында 9 жастағы немересінің тілі шыққанын қуанышпен жеткізді. Балдардың қатарына қосылып, ойнап күліп, сәл-сәл сөйлеп, сөйтіп жүр. Аллаға шүкір оғанда, осы ұжымдарға да рахмет. Жан жақы логопедтерге де бәріне барып, ем қабылдады, доғдырды да болды. Қаз жақсы ғой енді, бұрынғысына қарағанда көп жақсы. Рахметімізді айтамыз бәріне. Аман есен балдардың бәрі жазылып, тәуіріп кетсін. Үйден оқитын балалар барлықтары. И балғындарды ерекше көңіл күй сыйлап, жүректеріне мейірім, махаббат ұялату ғой мақсатымыз. Айына бір рет осы балаларға арнап, біз жаңағы конкурстар ұйымдастырамыз, іс-шаралар ұйымдастырамыз. Оқушылар сапалы білім алу керек. Кейін елдің өркендеуіне үлес қосуы тиіс. Қазақстан халқы ассамблеясы төрағасының орынбасары осылай дейді. Елорда мектептерінің біріне барған Марат Әзілханов оқушыларды халықаралық балаларды қорғау күнімен құттықтады, сондай-ақ мектеп ұжымымен тілдесті. Білім саласындағы бірқатар мәселені талқылады. Өскелең ұрпақтың болашағы мен олардың бойындағы патриоттық сезімді қалыптастыру бойынша әңгіме өрбітті. Біздің басты мақсатымыз, біздің жасөспірім балдарымызбен бүгін кездесіп, ортаға салып, ой салып, ақылдасып, пікір алмасу. Балдарымыздың не армандап, қандай ой ойлап жүргендерін, елге деген қандай ойлары бар, қызмет жасау, елді сүйу, осы елді көркендету жөніндегі өз ойларымен бөлісіп жатыр.
Елорданың Сарыарқа ауданындағы 5 мекенжайда ойын алаңдары мен тұрғын үй аулаларына күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілді. Халықаралық балаларды қорғау күніне орай ұйымдастырылған шарада бүлдіршіндерге сыйлықтар таратылып, ойын-сауық бағдарламалары өткізілді. Халық қатысатын бюджет абаттандыруға бөлінген қаржыны тұрғындардың игеруіне мүмкіндік беретін жоба. 2019 жылдан бастап Сарыарқа ауданында азаматтардың осында 54 бастамасы іске асты. Былтыр аумақта 45 аула жаңартылып, оның ішінде 23-і астаналықтардың елорда бюджетіне қатысу аясында толықтай жөнделді. Бұл жерде тұрғындардың барлық талап-тілегі ескерілді. Ауланы ойын баласы мен жасөспірімдерге арнап екіге бөлдік. Тіпті шағын саябағымызға дейін бар. Үйдің маңайы толық көгалдандырылды. Арманымызды орындау үшін еңбектенген әр азаматқа алғыс айтамын. Бағдарламаға қатысу үшін қоғамдық кеңістікті абаттандыру жоспарын дайындап аудан аппаратының сайтына жүктеу қажет. Жоба сараптамалық кеңестің тексеруінен өтеді. Мақұлданған жағдайда дауыс беруге ұсынылады. Ең көп дауыс жинаған жобалар жазғы маусымның соңына дейін іске асырылады. Мысалы келгенде осы Қосшығұл 7 мекенжайына келсек, мыңнан аса дауыс жинады. Сол себепті біз осы аула ұтып алып, біз қазір абаттандырып, бүгінгі балаларды қорғау күніне, мейрамына ауланы ашып беріп жатырмыз. Аулаларды абаттандыру жоспары тұрғындармен бірге толығымен қайта қаралып, мамандардың көмегімен толықтырылады. Абаттандыруға ауланы толық жөндеу, көгалдандыру, жол бетіне асфальт төсеу, шағын сәулет нысандарын ауыстыру және балаларға арналған алаңдар орнату жұмыстары кіреді. Биыл Сарыарқа ауданында халық қатысатын бюджет жобасы бойынша 15 ауланы абаттандырады. Тағы 12 мекенжай бойынша ойын алаңдары жаңартылады. Мейірлан Алтынбек, Ақылбек Есімсейітов, Досхан Қораз, Хабар 24. Бүгін ұлттық ғылым академиясы күні. Ғылым ордасы 1946 жылы 1 маусымда құрылған еді. Биыл 77 жыл. Қазақ ғылым академиясының негізін ғалым Қаныш Сәтбаев қалап, алғашқы академик және тұңғыш президенті болды. Содан бері бұл орталық елдегі ғылыми зерттеу жұмыстарының үйлестірушісі болып, отандық ғылымның дамуына үлес қосып келеді. Оған қоса экономикалық, әлеуметтік және рухани жағынан да өрлеуіне сеп болды. Оның құрамында 228 академик және корреспондент мүшесі тіркелген, сонымен қатар 20-ға жуық шетелдік және 100-ден аса құрметті мүшесі және бірнеше ұжымдық мүшелерімен профессорлар бар. Осыдан 2 ай бұрын ұлттық ғылым академиясына мемлекеттік мәртебе берілді. Енді ол президенттің тікелей назарында болады. Қазір әр сала бойынша ғалымдардан жұмыс топтары құрылып, негізгі мәселелер талқылануда. Жас ғалымдардың, ғылымдағы үлкен топта ғалымдардың статусын көтеру туралы. Олар, ол жердегі ұсыныстар. Өзіңіз білесіз, гранттық қаржыландырулар бар, қазір мемлекеттен бөлінетін. Гранттық қаржыландырудағы талаптардың өзгертілуін, мемлекеттік бағдарламамен берілетін жаңағы шетелдік тағылымдамадан өтетін гранттардың түрлері, солардың талаптарын жеңілдету мақсатында және де бүкіл жалпыға бірдей жарияланатын қосымша гранттар болуын олар өз ұсыныстарын жасады. Алматы тұрғындары мен мегаполис қонақтары сауда жасап, бір бөлмелі пәтер ұтып ала алады. Осындай тамаша мүмкіндікті елдегі ең ірі мол апорт ұсынып отыр. Акция 23 мамырда басталды, ал ұтыс 29 қыркүйекте ойнатылады. Науқанға кез келген адам қатыса алады. Шарттары да қарапайым. Пәтер ұтысы мол апорттың клиенттері асыға күтетін науқан. Ол осымен 3-ші рет өткізіліп отыр. Бұл уақытқа дейін оған 400 мыңға жуық адам қатысқан, сондықтан ұтыс ойынның шарттары көпке мәлім. Ереже өте қарапайым. 10 мың теңгеден астам қаржыға сауда жасап, чекті ресепшінде купонға ауыстырып аласыз. Ұтыс ойыны осы жылы 23-ші қыркүйекте өтеді. Бізде қайта тіркелу болады. Біздің сүйікті қонақтарымыз осыны ұмытпаса екен дейміз. Қайта тіркеу ресми ұтыс ойынына 3 күн қалғанда басталады. Пәтер ұтып алу үшін адамның қатысуы міндетті. Қайта тіркеу осы үшін қажет. Квартира в этом году будет однокомнатная. Биыл бір бөлмелі пәтер тігіледі. Ол Құлжа трактіндегі үйде орналасқан. Біздің серіктесіміз Элитстрой құрылыс компаниясына алғыс білдіреміз. Олар бізге 2-ші жыл қатарынан қолдау көрсетіп отыр. Егер молапорттың ішінде орналасқан магнумда сауда жасасаңыз, пәтер ұту мүмкіндігі 2 еселенеді. Ол жерден 10 мың теңгеге тауар алсаңыз, бір купонның орнына 2-ін береді. Пәтерден басқа да бағалы сыйлықтар көп. Тұрмыстық техника, жиһаз, ыдыс-аяқ бар. Сондай-ақ мол өкілдері биыл жаз тамаша болады дейді. Танымал блогерлер мен автошоу қаланың ең үздік стилистерімен Fashion Day өткізу жоспарланған. Ал бүгін халықаралық балаларды қорғау күні шеберлік сабақтары, мамандық жәрмеңкелер мен концерт өтті.
Мол апортта өткізген бұл күн ұзақ уақыт олардың естерінде қалары сөзсіз. Ұлан Нарынбек, Сержан Жұмабаев, Хабар 24, Алматыдан. Ерікті жастар алаяқтықпен күрестің ерекше тәсілін ойлап тапты. Алаяқ.нет қозғалысының мүшелері интернеттегі жалған жарнаманың иелерін тауып, алданған азаматтарының ақшасын қайтарып беруге көмектесіп жүр. Сондай-ақ белсенді жастар түрлі айла-шарғы жолдарын бейнеролике түсіріп, оқырмандармен бөліседі. Азаматтарға заң тұрғысынан кеңес береді. Жалпы қозғалысының ашылғаны бір ай болды. Күніне 100 адамнан өтініш түседі. Қозғалыс мүшелері бүгін Елордада өздерінің QR-коды жазылған парақшалар таратты. Тұрғындар осы арқылы ұйымның интернет ресурсына өтіп кеңес ала алады. Қазіргі таңда осы өздеріңіз көріп жүрген барсыздар, интернетте қазір алдап кету, блогерлер алдап кетіп жатыр. Немесе OLX-ты айта берсең, негізі көп. Біз соларға негізі қарсымыз, и солардың алдын алу мақсатында бүгін осы алданбас үшін осындай акция өткізіп жатырмыз. Мына QR-код сканерлесеңіздер, мына жерде біздің Instagram желіміз болады. Сол Instagram желісіне кірсеңіздер, сол жерде біздің жобамыздың туралы ақпарат ала аласыздар, немесе көмек сұрасаңыздар, біз сіздерге жауап береміз, и көмектесеміз. Роботты адамнан айыру қиын болып барады. Кейінгілері көзін төңкеріп, күліп немесе қабағын түйіп, тіпті көзін қызып адамды алдаусырата алады. Енді осы жасанды интеллекттің дамуынан қауіп болмай ма деген сұрақ көбейді. Ол сұраққа басқа емес роботтың өзі жауап берді. Амика деп аталатын құлтемірді британиялық компания жасаған. Ол бірнеше тілде кез келген сұраққа жауап бере алады. Адамға жасанды интеллект қауіп төндіре ме? Yeah, адамдар жасанды интеллект және робототехникадан қатер деп болатынын білгені маңызды. Алайда дұрыс қолданса, бұл технологиялар тұрмысты жеңілдететіні сөзсіз. Адамзатқа нақты қандай қауіп бар? Менің ойымша, роботтар адамдарды бақылай алатын дәрежеге жетсе, бұл жеке тұлғаның құқықтары сақталмайтын озбір қоғамға әкелуі мүмкін. Бізге осындай қауіп төніп тұр ма? Әзірге жоқ, бірақ болашақта осыған тап болмас үшін қазірден бастап технологияларды дұрыс қолдануды қамтамасыз ететін шаралар қабылдауға жет. Әзірге айтарымыз осы. Келесі эфирде кездескенше.